жаңалықтар. Жамбыл облысындағы шағын шаһарлар Қаратау мен Жаңатастың қайта жаңаратын кезі алыс емес. Қос қаланың қордаланған түйткілдерін былайғы жұрт білмегенмен жергілікті тұрғындар қашан біздің жыртығымыз жамалып тіршілігімізге қан жүгірер деп үміттенген еді. Енді аймақта жақсылығы көп бірнеше жобалар жүзеге асырылмақ. Ірі өндіріс орындары іске қосылады. 90-шы жылдары тоғырап қалған Қаратау соңғы уақытта ақырындап қайта аяққа тұрып келеді. Жұмыс орындары ашылып, әлеуметтік нысандар салынуда. Бір кездері үдіре көшкен ел қалаға қайтып келіп жатыр. Дегенмен әлі де шешім таппай жатқан мәселелер бар. Қирап тұрған үйлер қайтадан жөнделсе, ыстық су қыста дұрыс берілмейді, отопление дұрыс болмайды. Этажымда тұрамын, 24-ші үйде тұрамын. Үйіміз жылмайды дұрыстап. Бірақ 100% төлеп отырмыз. Қаланы жылу және ыстық сумен қамтамасыз етіп отырған мекеменің 5 қазандығы қазір барынша жұмыс істеп тұр. Оның біреуі ғана жаңартылған. Қалғандарының пайдалану мерзімі әлде қашан біткен. Жылу жүйелері де ауыстыруды қажет етеді. Қырымбек Көшербай бұл мәселені шешуді жауапты саланың өкілдеріне тапсырды. Жалпы бұдан бөлек Қосшығырға ортақ көптеген проблемалар бар. Қираған тұрғын үйлер, жол, Жаңатаста газдың жоқтығы, жұмыссыздық. Бұл орайда аймаққа инвестиция тартудың көмегі көп болмақ. Сапар соңында Қырымбек Көшербай облыс орталығындағы бірнеше нысанды аралап көріп, қаланың жылу және электр энергиясымен қамтамасыз етілуін байқап қайтты. Жергілікті билік Тараз энерго орталығын жаңғыртуды көздеп отыр. Ол үшін инновациялық өнеркәсіп циклі іске қосылып, энерго орталық жанынан жаңа станция салу жоспарда. Бұл нысан қаланы жылумен және ыстық сумен қамтамасыз етеді. Сонымен қатар тұрғындарды арзан электр қуатымен қамтымақ. Келешекте құны 30 миллиард теңге тұратын жоба мемлекет пен жеке кәсіпкерлердің өзара әріптестік арқылы жүзеге асырылатын болады. Нұржан Мергенбай, Тимур Селхан, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысынан.